Ағымда жылдың 10-шы қыркүйегінен бастап Атырау қаласына орнатылған жол жүрісі қағидаларын бұзушыларды автоматты түрде тергейтін сергей желісі іске қосу жоспарланып отыр. Енді сергей желісі көлік құралдарының белгіленген жылдамдықтарын арттыру, бағдаршамның тыйым салынған жарығынан өту, сонымен қатар жол таңбалары жол белгілерін бұзушыларды анықтайтын болады. Жалпы сергек жүйесі 153 жолдың тіке бөліктерінде, сонымен қатар 51 бағдаршам орнатылған көше қиылыстарына орнатылатын болады.